Тойдағы Асылжан деген баланы шақырам. Асылжан, Асылжан. Күшті, мына Нұрланның флешкасы сияқты. Так, сен қалдың ғой, келе ғой. Асылжан, сен қай жылғысың? 85. 85. Сен? 2004. 2004. 04, 05 қой уже. Кеттік, ал. Жастар мен кәрі тиісіп, бәрі, бәрі таусылмақ. Жастар мен кәрі өзіміз бәрі. Сен неме, ана беліңнің подчиніне кетіп қалған ау деймін, ә? Бірдеңе болса, бете береді екенсің. Асылжан, таңда, қайсысымен билейсің? Таңда, е, бұндай шанс келе бермейді саған, Асылжан. Төрт қыз тұр алдыңда. Қайсысы? Орта. А? Ортасы, сарысы дейді, аха. Өзінің бойын ұзын қылып. Ал, көрейік, ал. Алдарыңызда.